Алпауыт мемлекеттер ядролық қарудан бас тартуға асығар емес. Әлемдік қауымдастық пікірін елемеген бұл елдер жаппай қырып жоятын қаруы қажет деген ұстанымда. Сыртқы істер министрлігінің ерекше тапсырмалар жөніндегі елшісі Барлыбай Садықов осылай деп мәлімдеді. Адамзат 70 жылдан бері осы зұлмат қарумен күрес жүргізіп келеді. Ал Қазақстан өз тарапынан бұл түйткілді шешуге зор үлес қосуда. Екі күн бұрын ұйым мүшелері елбасының ядролық қарудан азат әлем құру туралы жалпыға ортақ декларация қабылдауы соның айқын дәлелі. Сондай-ақ мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың Біріккен ұлттар ұйымы ассамблеясында жасаған баяндамасында 2045 жылға дейінгі жаһандық стратегиялық бастамалар жоспарын құруды ұсынғаны белгілі. Всеобщей декларации. Бұл декларацияның қабылдануы әлемнің елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың адамзатты ядролық қарудан құтқару бастамасын қолдауының айқын дәлелі. Құжат барлық елдердің қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған үлкен қадам. Президент ядролық қаруды Біріккен ұлттар ұйымының 100 жылдығына орай толық жою туралы ұсыныс жасады.